Англия әуежайларында шағын іркілістен кейін ұшақтар қайта қатынай бастады. Бұл туралы елдің авиадиспетчерлік қызметі хабарлады. Бұған дейін Лондонның Хитроу, Лутон, Стансted және Гатвик әуежайларында жүздеген ішкі және халықаралық рейс 2 сағатқа шегеріліп, кейбіреуі мүлдем доғарылған болатын. Мұндай келеңсіздікке электр жарығының өшуінен ұшуларды бақылау жүйесіндегі техникалық ақау себеп болған. Бүгін аталған әуежайларда ішкі және сыртқы ұшақ рейстері толықтай жанданды.